Кейде адамға ой келуі мүмкін, дүниеде де біраз жүріп рахаттанып, мына дүниенің ләззатына да, сөйтіп ақыреттен жансақ біраз жанатын шығармыз, сөйтіп қайтып жәннатқа кіреміз ғой бәрі соңында деп, кәлимамыз бар деп. Бір намаздың өзін өткізіп алатын болып, оның қазасын өтеген тағдырда да бір хүкіп тозақта жанады дейді. Хүкіп дегеніміз 80 жыл. Ал енді намазды бастай алмай жүрген кісілер, о, онда қаза қылып алсаң да бәле екен ғой деп бастамай кетпесін. Оқымаған адамдікін ойлаңызшы, не болады? Оқып жүріп жіберіп алғандікі сондай болып жатса. Сол үшін намазға тезірек жығылыңыз. Өткен күндер ше, күнде бір намаздікін болса да қазаңызды қосып өтей берсеңіз, ақырын-ақырын Құдай өмір берсе бітіресіз. Өмір болмаған